Сәлеметсіздерме, құрметті студенттер, НТМ кафедрасының оқытушысы Адамова Гүлден Хасеновнамын. Металл емес материалдарды өндірудің технологиясы пәні бойынша 5-ші практикалық сабақ пенопласт материалының алыну жолдары тақырыбында. Жұмыстың мақсаты. Пенопласт материалының құрылымы мен қасиеттерін анықтап, алыну жолдарын зерттеу. Пенопласт – көбікті пласт, газбен толтырылған пластмасса болып табылады. Пенопласт – көбікті пенопласт және кеуекті поропласт деп бөлінеді. Пенопласттың жеңіл және өте жеңіл түрі бар, яғни ол оның тығыздығына байланысты. Және эластиктік, қатаң, жартылай қатаң түрлері де алынады. Пенопластты алу технологиясы – композицияны дайындау процесінен, полимер жүйесіне газ фазасын енгізуден, көбіктенген масса қажетті қалыпты беруден тұрады. Пенопласттың жанғыштығы, жылу және химия төзімділігі оны құрайтын полимердің табиғатына, ал су, ылғал сіңіргіштік, электрлік қасиеттері макроқұрылымның морфологиясына байланысты болып табылады. Пенопласт жеңіл жабдықтауда және жылу оқшаулағыш материал ретінде қабырға панельдерінде, мұздатқыш, тағы басқа жерлерде пайдаланылады. Суды нашар сіңіретіндіктен қалқыма бұйымдар, құтқарушы құралдар және жеңіл қайық тағы басқа жасауда қолданылады. Газдар мен сұйықтар сүзгіш және орағыш материал ретінде пайдаланылады. Енді пенопласттың алыну жолын қысқаша айтып өттім. Сол жайлы айтып өткен материалды бекіту үшін шағын видеоға көңіл бөлсек. Міне көз алдарыңызда қарапайым пенопласттан жасалған дөңгелекті көріп отырмыз. Ол суға батпайды. Судың бетінде қалқып тұрады. Құтқарғыш желеттің ішіне осындай пенопласт салып қояды. Енді осының батпау себебін пенопласттың яғни қасиетін қарастырайық. Пенопласт өндіретін өндіріс орнына барады. Мына қағаз қаптарда болашақ пенопласт бар. Ұсақ ақ гранулалар пенополистиролдан жасалған. Полистиролдан пластикалық бөтелкелер жасайды, және де бір рет қолданатын ыдыстарды жасауға болады. Міне оператор бастапқы шикізатты машинаға артып, ол аппаратта әр бөлшекте 70 есе ұлғаяды жаңағы біздің гранулаларымыз. Әр бір гранулалардың ішінде пентан газы бар. Ол қондырғы ішіне түскенде су буымен өңделеді. Су буының температурасы 100 градус Цельсийден асады. Температураның әсерінен гранулалар жібіп жұмсарады, ал ішінде газ үлкейеді. Сол кезде пенопласт шариктарына айналады. Жаңағы су буының тамшыларынан айырылу үшін ыстық буымен кептіреді. Сосын, міне өздеріңіз көріп отырсыздар, жаңағы басындағы пенопласттан мына пенопласт әлдеқайда үлкен. Міне осы кезде пенопластты өңдегеннен кейін өлшемін көріп отырмыз. Пенопластты толтырғыш ретінде ғана емес, сонымен қатар киноларда жаңа жасанды қар ретінде қолданады. Міне біздің пенопластарымыз кептірілді. Мына бункерлерде пенопласт жоқ деген кезде 4 сағат болу керек. Пентан газы ұшып кету үшін және оның ішінде жай ауа болу керек. Пенопласттың 98% ауадан тұрады. Сол үшінде ол батпайды.
арнайы аппаратты қысымен өңдеп, үлкен төрт бұрышты формалар аламыз, мен көріп отқандарыңыздай. Ол үлкен болғанымен салмағы 133 килограмм. Осы үлгіде көрсетіліп отқан жерде. Бір форманың ішінде гранулалар көп болса, соған сәйкесінше сығыздығы жоғарылайды. Енді осы үлкен формалар арнайы әдістермен кесіледі. Оператор алдын ала компьютерге керекті өлшемді, керекті параметрлерді программаға салып береді. Сол берілген өлшем бойынша бізге керекті өлшемдеріміз, формаларымыз алынады. Осы өңдеуден кейінгі қалдықтарды лақтырмай, қайта өңдейміз. Күн сайын мына өндірісте 2000 куб пенопласт өндіріледі. Міне көріп отырсыздар, өлшемін, қандай үлкен екенін. Пенопласттың жанбау үшін қазіргі таңда антиперенмен өңдеу керек. Сонда ол суға батпайды және отта жанбайтын бізге керекті таптырмас материал. Пенопластың алыну жолын көрдік, енді сол пенопластың техникалық параметрлеріне тоқтала кетсек. Жылу өткізгіштік. Пенопластың сөзсіз артықшылығы оның ерекше жылу оқшаулау қасиеттері. Бұл өлшемі 0,3, 0,5 мм көп қырлы түріндегі ұялары толығымен жабылғандығына байланысты. Ауа ұяшықтарының жабық циклы жылу беруді азайтады, және суықтың енуіне жол бермейді. Одан кейін жел өткізбейтін және дыбыс өткізбейтін қасиеттері. Пенопластпен жылуланған қабырғалар қосымша желден қорғауды қажет етпейді. Ғимараттар мен құрылыстардың дыбыстық оқшаулары едәуір артады. Сыртқы шуылдан үй-жайларды сапалы оқшаулау үшін қалыңдығы 2-3 сантиметр болатын материал қабатын салу жеткілікті. Пенопласт қабаты неғұрлым қалың болса, соғұрлым жақсы дыбыс оқшаулауды үй ішінде алуға болады. Келесі судың аз сіңуі. Басқа материалдармен салыстырғанда пенопласт төмен гигроскопиялық сипатта. Тікелей суға түссе де, ол ең аз ылғалды сіңіреді. Бұл су көбік жасушаларының қабырғаларына енбейтіндігімен түсіндіріледі. Тек өзара байланысқан жасушалар арқылы, бөлек каналдар арқылы өтеді. Яғни жаңағы видеода да көрдік, 98% ауадан тұрады екен біздің пенопластымыз. Беріктік пен төзімділігі. Пенопласт тақталары ұзақ уақыт физикалық қасиеттерін өзгертпейді. Олар айтарлықтай қысымға төтеп бере алады. Бірақ деформацияланбайды, немесе құламайды. Жақсы бір мысал. Пенопласт қолданылатын ұшатын қону жолдарының құрылысында қолданылады. Демек, беріктік дәрежесі кеңейтілген полистирол тақтасының қалыңдығымен және оны дұрыс төсеумен анықталады. Биологиялық және химиялық әрекеттерге төзімділік. Кеңейтілген полистирол тақталары агрессивті ортаға, соның ішінде тұздардың, сәлтілердің және қышқылдардың ертінділері, теңіз суы, әк, гипс, цемент, битум, силикон және суда еритін бояуларға төзімді. Құрамында жануарлар мен өсімдік майлары бар заттар. Сондай ақ бензин мен дизель отыны ұзақ әсер етуінен белгілі бір әсер етуі мүмкін. Әрекеттесе, белгілі бір әсер етуі мүмкін. Пенопласт құрылыс материалы ретінде қолданған кезде агрессивті химиялық қосылыстармен жанаспауын қамтамасыз ету керек. Оның ішінде органикалық еріткіштер, яғни бояғыштар, скипидар, этилацетаты, ацетон –
қаныққан көмірсутектер, спирттер, және мұнай өнімдер, керосин, бензин, дизель отыны, мазут. Көрсетілген қосылыстармен байланыста болатын пенопласт негізі болып табылатын жасушалық құрылым бұзылып, оларда толығымен ери бастайды. Орнатудың қарапайымдылығы және пайдаланудың қарапайымдылығы. Пенопласт плиталары өте жеңіл. Бұл оларды өңдеуді және орнатуды жеңілдетеді. Олар кәдімгі құралдарды қолдана отырып, қажетті мөлшерде кесіледі. Кеңейтілген полистирол экологиялық таза материал ретінде танылады, және зиянды заттар шығармайды. Сондықтан, онымен жұмыс істейтін құрылысшыларға жеке қорғаныс құралдары қажет емес. Материал улы емес, шаң түзбейді, теріні тітіркендірмейді, және иісі жоқ. Негізгі қолданылатын маркалар. Пенопласт тығыздығы мен қолдануына байланысты, пенопласт таңбалауындағы сандар оның тығыздығын көрсетеді. Сан неғұрлым көп болса, соғұрлым тығыз болады. Яғни ППТ-10 пенопласт маркасы төмендегілер үшін қолданылады. Құрылыс кабиналарын, тіркемелер мен контейнерлерді оқшаулау. Су құбырларының жылу оқшаулары. Оларды қатып қалудан қорғайды және қызмет мерзімін ұлғайтады. ППТ-15. Пенопласт маркасы төмендегілер үшін қолданылады. Бірінші, ішкі қабырғалардың дыбыс пен жылу оқшаулайды. Балкон мен лоджиді жылылау үшін, үй мен пәтерлерді жылылау үшін, су трубаларын жылу оқшаулау үшін. Кемшіліктері. Бірінші кемшілігі – кеңейтілген полистиролдың басты кемшілігі оның жанғыштығы. Пластикалық қабықшалар өте тез жанғыш және улы заттарды шығарады. Бұған қарсы тұру үшін өздігінен сөндіретін көбік шығаратын арнайы қоспалар мен технологиялар жасалынған. Яғни қазіргі таңда әртүрлі әдістермен пенопласттың жанбауын қамтамасыз етуге болады. Екінші, пенопласт құрылымдары еріткіштермен ультракүлгін сәулелендің зиянды әсерінен қорғалуы керек. Кеңейтілген полистирол тақталарын ашық жерде пайдалану күн сәулесінен қорғауды қажет етеді. Енді пенопласттың маркалануына көңіл бөлсек. Бірнеше маркасын мысалға келтірсек, ПСБ-15 маркасы. Бұл барлық сауда орындарындағы ең көп таралған пенопласт. Себебі 15-ші марка өндіруге болатын ең жеңіл пенопласт түрі. Әдетте 15-ші маркалы пенопласт нақты салмағы текше метрге 9-12 кг құрайды. Бұл ең жеңіл пенопласт болғандықтан 15-ші марка ең арзан. Ол жеңіл, немесе уақытша үй-жайларды оқшаулау үшін қолданылады. Мысалға, гараждар, жазғы ас үйлер, верандалар, балкондар, сарайлар, бақша үйлері және тағы басқа. Тұрғын үйді оқшаулау үшін 15-ші маркалы пенопластты қолдану мүмкін емес. Ол объектіні ішінен жылаулау үшін қолданылады. 15-ші маркалы пенопласттың нарықтағы үлесі кем дегенде 30%-ды құрайды. ПСБ-25 маркасы. Бұл тұрақты және уақытша құрылымдарды оқшаулауға арналған ең жақсы марка. 25-ші маркалы пенопласт әдетте 1 текше метр үшін 16-18 кг құрайды. Оны барлық категориядағы үй-жайларды ішкі және қабырға жылылау үшін қолданады. Тұрғын және тұрғын емес өндірістік уақытша құрылыстарды да қолдана береді. Ол үлкен бөлмені бірнеше бөлмеге бөлген кезде ең жақсы дыбыстық оқшаулағыш болып табылады. Яғни, 25-ші маркалы пенопласт гипсокартоннан жасалған
қабырғасына салынады. Ол адам тұратын ғимараттарды жылылау үшін қолданылатын негізгі материал. Яғни, егер кішігірім үй туралы айтатын болса, онда 15-ші маркалы пенопластты қолданаламыз. Ал егер тұрғын үй туралы айтатын болсақ, онда 25-ші маркалы пенопластты қолдануға жет. Әрине, 25-ші маркалы біршама қымбатырақ, бірақ сапасы жағынан едәуір жоғары 15-ші маркамен салыстыра келгенде. Және 25-ші маркалы пенопласт сатылымның үлесін 50%-ін құрайды. ОСБ 35 маркасы. Нақты салмағы әдетте текше метріне 27-28 килограммды құрайды. Ол негізіне ғимараттың беттерін жаулау үшін қолданылады. Ол оның беріктігіне байланысты. Құрылыстың беттерімен қатар қабырға аралық жаулау мен еденді жаулау үшін де қолдануға болады.